Маған көбінесе жазады да, ағандай мен ән айтып отырған кезде аузымды қатты ашпаймын ғой. Неге? Мен просто тісім қисық та. Соған маған комментарийдің астында бәрі жазады. Ақша тауып отырсың ғой, брекет кешейш деп та. Иә, сен неге келмейсің? Мен тақым, мен кейін келмейді, потому что маған стоматологым айтты да. Стоматологың демей қойыңшы, бір стоматология да. Иә, өйтіп бір стоматолог қарасып жүр. Қойшы, иә. Сол айтты да, сіздің тістеріңіз сау деді да. Просто қисық деді. Ол тоже стоматолог па? Иә, жоқ. Андай не емес та. Ей, не. Ауру емес тістерің, тфай-тфай, шірмеген. Иә, иә. Просто, иә. Сосын айтты, менде ақылы тіс шықпаған екен. Қолың сынбаған, просто қисық. Ақылы тіс шықпаған ғой, мына жерде тұра әлі, етті бұзбаған. Айтады, қазір біз брекет қойып тастасақ, ертең ақылы тіс шығып қалса, брекеттің бәрін қайтадан қисайтып тастайды дейді. Лучше соны шыққанын күт дейді да, соны күтіп жүрмін ғой мен негізі. Сол тісіме арнап бір... Ай, шықпайды ау, мына логикамен ақылы тіс. Сол тісіме арнап бір... Давай, тіске арнаған ән. Кеттік ау. Просто қайырма ғой. Қайырма, иә. Айтылып жүрген әнім әдемі, шаршамай жүрген күшім әдемі, брекет тағуға желание жоқ, қисық болса да тісім әдемі. Брекет тағуға желание жоқ, қисық болса да тісім әдемі. Волда.